Алматыда ауыл шаруашылығы мамандығы бойынша оқитын студенттердің біліктілігін арттыруға арналған халықаралық қысқы мектеп 2018 шарасы басталды. Қазақ ұлттық аграрлық университетінде 3 ақпанға дейін өтетін жобада су ресурстарын басқару, жасыл экономика сияқты тақырыптар талқыланады. Аграрлық ғылымды заман талабына бейімдеп дамытуға арналған дәстүрлі шараға алыс жақын шет мемлекеттердің де мамандары келді. Осылайша оқу орнының басшылығына сала кадрлерін даярлауды озық тәжірибені енгізбекші. Ал қазақ елінің ауыл шаруашылығы мамандарының бастамасына әлемнің әр қиырынан келген сарапшылар қызығушылық танытып отыр. Университеттегі бүгін инновациялық жолдың дамуы негізінен ғылым арқылы, ғылымданған өндіріс арқылы мына жастарға біз мына әлем талаптарына сай бүгін білім беруіміз керек, жаңа технологияны тартуымыз керек, жаңа инновацияны тартуымыз керек. Қазақстандағы аграрлық сектор, агроөндіріс кешені мемлекетіміздің жағынан жалпы елбасының ерекше қолдауын мен осы үлкен бір ғалымдардың атынан, ұстаздардың атынан өзіміздің бір рахметімізді айтқым келіп отыр.